Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Видеоларымды жоғалтпамау үшін каналға тіркеліп, қоңырау шанына басуды ұмытпаңыздар. Бүгін біз сіздермен бірге үй жағдайында шоколадты құрма жасайтын боламыз. Ол үшін құрмаларымызды жақсылап жуып аламыз. Құрмаларымызды жуып болғаннан кейін қағаз сүлгіге кептіріп аламыз. Құрманың сүйегін алып, орнына жаңғақтың кез келген түрін салсаңыз болады. Енді құрмамызға зубочистка тығып шығамыз. Құрмамыз дайын, енді видеодағыдай шоколадты ерітеміз. Бірінші ыдысқа су құйып, оны қайнатып аламыз. Шоколадымызды суға салып, әр 15 секунд сайын судан алып, жақсылап араластырып тұрамыз. Міне осындай консистенция болғанша дайын болу керек. Және ескеретін жайт, шоколадты қатты қыздырып ерітудің қажеті жоқ. Себебі шоколадтың құрамы бұзылады. Еріген шоколадтарымызға аз мөлшерде өсімдік майын қосып, жақсылап араластырамыз. Еріген ақ шоколадымызға да дәл солай өсімдік майын қосып араластырамыз. Енді құрмаларымызды дайын шоколадтарымызға батырып аламыз. Мен ақ шоколадқа пищевой краситель қосып, түсін қызғылт қылып өзгерттім. Оны қалауларыңызға қарай жасасаңыздар болады. Шоколад қатпай жатып, кокосовый стружка сепсеңіздер болады. Енді құрмаларымызды 15 минутқа тоңазытқышқа саламыз. Осымен құрмаларымыз мұздатылды. Мұздатылған құрманың зубочисткаларын алып тастап, әсемдеуге кірісеміз. Әсемдеуге келетін болсақ, видеодағыдай немесе өздеріңіздің қалауларыңызға қарай әсемдесеңіздер болады. Осымен біздің үй жағдайындағы шоколадты құрмамыз дайын. Видеоны бағалап, лайк басып, комментарий қалдырып, подписаться батырмасын басуды ұмытпаңыздар.